Қонаев кеткен кезде, охранникке базарға барған кезде сатушылар сонда бер жібереді дейді, рас па сол? Ол кісі туралы жағымсыз пікір айтатын адам табу қиын сияқты. Қанша іздесеңдер. Басқа енді Қонаевтың дүниесі жоқ. Дүниесі болса шықпайды ма? Жаңағы кезінде жаңа бүкіл әйелі бүкіл чектерін жинап жүріп деген. Мысалыша. Кейін содан кейін тексерген екен. Сол сондай деген әңгімелер естігем де. Анатолий Иванович маған айтқан, сен таппайсың. Өйткені Қонаевқа кілтін бергенде айтыпты. Бір ғана сұрақ. Ешкімге айтпаңдар, мен бердім. Енді аға, мен Қонаевты мен танығым келетін болса, қай кітаптарды қай очеркпен оқығанды ұсынасыз? Олар өздері айтады, сіздерде Қастеевті кейбір мысалы картиналар бізде жоқ дейді. Дүние жүзінде жоқ, іздейді дейді. Сіздер подвалда жатыр. Ассалаумағалейкум, төртеу түгел болса бағдарламасының көрермені. Бүгінгі біздің шығарылымға қош келдіңіз. Сөзіңіз көріп тұрғандай, астында 41-ші бағдарлама деп тұр. Ескендір Мырзаның санауы бойынша бұл 5-ші сезонның алғашқы бағдарламасы екен. 5 сезон деген оңай емес, тәке. Сіз қай сезонда келдіңіз? 4-ші сезонда. Былайша қараса 2 сезонға жақындап қалдыңыз уже. Келіп жатқан. Өткенде Ескендір Мырзаны неге болмады деп ренжіген халыққа міне Ескендір Мырзаны бүгін шақырып отырмыз арнайы. Мейірбек Мырза бүгін ат басын маған беріп отыр, бірақ бүгін біз Болысбек ағамызды. Болысбек. Болысбек ағам, кешіріңіз аға. Болысбек ағамызды біз қонаққа шақырып отырмыз. Аға, сіз жалпы кімді таныстырған жөн? Қонаев танышы. Қонаев танышы деп таныстырды. Ана Қонаев атындағы академияның құрметті профессор болып, солай таныстырды, жетеді. Көріндіңіздер, Қонаев танышы ағамыз. Бізде бүгін жалпы тақырып қандай? Жалқында енді Қонаев атамыздың туған күні болды, оны айтылды. Бірақ енді біз бүгін ол кісіні біз танығымыз келеді. Ешқандай бір саяси астар іздеп қажет жоқ. Просто енді біз жалпы енді Ескендір Мырза қатты жақсы көреді Қонаевты. Біз өзімізде енді біз енді бөлек жақсы көреміз. Біз өз деңгейімізді әркім өзінше біледі. Сондықтан ағамызды шақырып арнайы басымыздағы бір сұрақтар болса соны қойып, не екен, қалай екен деп біз де білгіміз келіп отыр аға. Енді сізбен бірге екі рет дастархандасып болдым. Әңгімеңізді естідік, қанық болдық. Мына осы енді осы көрермендерімізді сіздің тәтті әңгімеңізді естісек бе деп шақырып отырмыз. Келгеніңізге рахмет. Рахмет. Қош келдіңіз, Болысбек аға. Көңіл күйіңіз қалай аға? Жақсы көңіл. Анау, осы сіз получается театрда, музейде істедіңіз, музейдің басқасында жүрдіңіз. Жалпы Қонаев музейіне сіз кім барды? Мен бардым. Жоқ. Міне? Жоқ, барады ғой, әлі қайда ғой. Барады ғой. Қасында Арасанға көп барады. А бірақ Қонаевтың музейіне бармайды. Хотя жақын жер. Ол тосапты барамыз. Арасанды да салдырған Қонаев емес пе? Иә. Аға, бастап сіз Қонаевты көп зерттедіңіз ғой. Жалпы қанша уақыттан бері зерттеп жүрсіз сол кісіні? Мен Қонаевты міне осымен міне бір 15 жылдай болды зерттегеніме. Ең бірінші Қонаевты мұражайға келмей тұрып сол кезде қызығушылық туғызып сөйтіп Қонаевты зерттегенбіз. Өйткені мен мысалы мына ғылыми жақтары маған Қонаевты әсіресе сол ғылыми жұмыстары солар қызықтырады. Кейін енді бірінші хатшы ретінде мына республиканы басқарған ол адамдардың көбісі мемлекет қайраткері болады, үш мәрте социалист еңбек ері. Маған академик Қонаев. Өйткені былайша айтқанда не үшін? Бізде Қазақстанда енді академиктер көп. Бірақ бір жанұядан үш академик бірақ шықты ғой. Үш академик. Сол үшеуін біреуі анау бұрынғы сайыз үлкен мемлекетінің соңында академик. Ондай жанұя жоқ. Қонай бір семьядан екі академия науқтың ғылыми академия ғой. Сол екі президент. Өзі Қуаныш Сәтбаевтан кейін болды ғой. Екінші інісі Асқар Мелех. Екеуі енді мысалы ол жетістік. Бір тек қана бір жанұядан екі академик шығып отыр. Союздың академия, Қазақстан үшінші академия. Ол ана үлкен Қонаевтың үлкен әпкесі, соның баласы, Айтжан Түркібаевтың баласы. Айтжан Түркібаев білесіңдер ғой, Алматы қаласының бірінші мэрі дейміз ғой, ол кезде мэр демейді ғой. Ең бірінші мэр өзі болса Тәушеректің жігіті, Паринис Тәушерегі деген сондай кітабы бар. Сонда Айтжан Түркібаев үшінші академик, экономист, крупный, ученый, қазір ол кісі жоқ. Сонда сол маған қызық болды мысалы. Бір-бірін тартып академик шығаруға мысалы мен зерттедім, жұмыстарын зерттедім. Мысалы Түркебаевтың ғылыми жұмыстарын шетелде біледі. Асқар Мелі Ахмет ұлыны мысалы
Академия науқын жарайды, бұл жерде академик жаса да, СССР-ға қонайып жасаймайды ғой. СССР-ға академия науқын мүшесі болған. Көп жұмыстар бар. Қазір металлургия соны мысалы, көп жұмыстарын зерттеп. Со жағым мені қызығушылық. Мысалы, Димаш Ақмешов өзі 12 қаңтарда 1912 жылы Алматы қаласында бұрынғы Верный қаласында дүниеге келді. Ол да мысалы кейбіреу айтады Бақанасты деп. Бақанастың кісілері көбінесе барсаң жоқ Бақанасты ата-бабалар шыққан. Бірақ Қонаев өз кітабында енді Қонаевтың жақсы ешкім білмейді. Өз кітабында жазған мен туған жерім осы бұрынғы Верный қазіргі Алматы қаласы деп. Осы Алматыда дүниеге келген қарапайым ана Мине Ахмет орыстар айтады ғой служащий дейді. Бірақ енді басында Мине Ахмет Ысқақ Қабдуәлиев деген Алматыда үш мұсылман бай болған. Купес дейді ғой. Үшеуі. Біреуі Медеу бай. Медеуді бәріміз білеміз ғой. Медеу Пұсырманов. Екінші мына Ысқақ бай. Өзі ұлты татар болса да Ысқақ бай деп қалды. Ысқақ Қабдуәлиев деп. Оның балалары келіп сол қазіргі мына Көкбазарға бара жатқанда Тхани деген магазин бар. Иә, иә. Сол магазин Ысқақ Қабдуәлиевтің магазині болады. Бе түсінбеймін ғой сол магазин көрдіңіз бе? Неткен магазин мынау деймін ғой бір иә. Бір әдемі магазин. Ішіне кірсеңдер түгел мына тарихи заттар. Сол жерде Мине Ахмет форма киген әпереме жігіт. Мысалы түріне қарасаңыздар міне қазақ деген қандай болады. Сонда мына совет өкіметі орналасқанда сол Мине Ахмет ақсақалымыздың артынан түсті ғой. Мына Ысқақ байдың ақшалары қайда деп. Ол қайда деп жұмыс істеді, қызмет істеді. Ол Сақбайдың ешқандай туысқанның ішіне шешесі емес, ол қазақ бұл. Кешіріңіз аға, жаңа үшінші бай кім дедіңіз? Жаңа біріншісі Медеу дедіңіз, екінші Сықақ. Бірінші Медеу, Сықақ бай, Болантай бай. Ана қазіргі мына Ташкенттен келе жатқан жолда ана жерде бір орыстардың шіркеуі бар ғой, сол жерде үлкен караван сарай болады. Сонда ол мына торговля, мына қазіргі барак ок дейміз ғой, солардың торговлян сол ұстаған. Қай жылдар аға? Ол мына революцияның алдында ғой. Сол кезде кәдімгі Алматыда кәдімгі саудагерлер көрдіңіз. Саудагерлер мынау өзі үшеуі мысалы Медеу байдың жылқылары суды ішкенде мынау қазір өзен бар ғой. Төмен жақта су болмайды екен. Сонда қандай саны көп болған. Сол қазақтың айтқандары сөйтіп. Оны зерттеген адамдар бар. Соны қарасаңдар соның ішінде. Сонда сол Ысқақ байдың осы магазиніне Мине Ахмет приказчик болып орналастырған. Басында жай жұмыскер болып сол біраз жылдан кейін приказчик болған. Приказчик қазір енді меганың директоры ол кезде управляющий. Сонда мына мен не үшін айтып отырмын іскерлігі. Сонда совет өкіметі келгенде Мине Ахметке айтқан ғой ана сон Мине Ахмет ішінке тамамаған соң түгел үйін бәрін алып мына Зухра Зәуре апамыздың туған туысқандарын Черектен ғой Қонаевтың мамасы. Сол Черекке олар ана туған туысқандарын сол жерге мына балаларды апарып бәрі сол жерде тұрған. Сонда Мине Ахмет колхозға жай ғана бір бригадир ма сондай бір жұмысқа кіріп, бір жылдан кейін сол колхозды басқарған. Қандай іскерлік. Е мына балаларына да сол өткен. Міне, бәрі академия. Енді докторлар бәрі, мысалы, түгел кандидат докторлар бәрі ғылымға өте жақын бұл шеме. Сол маған қызықтырды. Неге солай деп. Сол үшін міне мына бірінші кітапты міне түсінген жинақтадым. Мынаның ішінде мысалы академиктер, соңғы институт Горного дела талай-талай адамдар бұйырды анында әңгімелер жоқ мен Қонаевпен кездесіп амандасып бір жерде онда тек қана бұл жерде ғылыми жұмыстар осы мына орыстардың жазғандары мен мына осындай мысалы Медеудің өзі ол ғылыми жұмыс доктор Қонаевтың ғылыми жұмыс Қапчығай өзені не үшін Қапчығай өзені ол жақсы Бақанасқа күріш өсіреміз су жібереміз бәрі бірақ ең басты мәселесі сонда ғылымдармен отырып мына мысалы қатты жер сілкінісі болса Қапшыға алып кетеді екен өзін ана күшін көрдіңіз бе соны бұл өзі горный инженер ғой сонда соны зерттеп сондай көп мына Димаш Ахметовтың былай қарасаңыздар мысалы өзі де кейін академик болды ғой академикке ай сайын 340 сом төлейтін ол кезде қазіргі ақшамен енді $3000 төгерек ғой сонда ай сайын ол ақшаны алмай сол ана жерде Зенковада бір детсад бар соған аударатын ай сайын өздері тиіспей соның қағаздар бар сол директормен кездестім өзінің шоттары бәрі тұр бірақ оған ешқандай ол әңгімені көтерген жоқ кейін біз қазып алып соны көтердік қой Қонаев ешқашан ол туралы еш жерде айтқан жоқ мен осындай істеп жатырмын деп көрдіңіз ба
Konay özüm, ben bitip istep jatırım, anau istep jatırım, anau istep jatırım degen әңгімеш жерден таба алмайсыз. 43 қаланы әрең таптық қой. Міне мына кітабында қазана қосты қой. 43 қаланы салдым деген деректі әрең архивтен таптық қой. Бірақ жерде айтқан өзі. Общий собрание академияны алды. Көрдіңіз қандай қарапайым кісі болған. Мен осылай істедім, бүйтіп жүрдім. Көп сөйлеп кеттім. Жоқ, біз сізге сөйлесін келдім. Сөйлегеніңіз қызық болды аға. Қараңызшы, мына енді қазір сіздің енді бастап жақсы сұрақ қоятын осы кісі, бірақ сонда да мен енді бір сұрақ қояйын. Жалпы мына Қонаевты жартылай бір әуле болмаса бір керемет сондай бір болды, бір мінсіз адам ретінде бізді бір айтады ғой, аңыз адам болып кеткен ғой енді Қонаев атамыз осы. Біз ол кісінің ондай несіне, андай бір аруағына немесе оның портретіне біз неміз, кішкене қарсылығымыз жоқ, болса болған шығар. Бірақ бір мынандай бір болады да, как будто Қонаевті бір пенделігі болса, оны бір қабылдамайтындай. То есть ол тек қана бір идеальный болған кезде ғана қабылдаймыз дейді ғой. Жалпы Қонаевтің өзінің бір не ретінде айттыңыз, ғалым ретінде. Ал жалпы адам ретінде ол кісінің осынша бір идеальный болды деп біз айта аламыз ба? Или қалай біз? Минустар болды ма деп айтсыз ба өзі? Қонаев өзі айтады. Қонаев өзі айтады, мен пенде. Мысалы, мен халықтан жоғары емеспін. Сол сөзіне қарағанда Қонаевтың өзінің сөзі бар. Мен халықтан жоғары емеспін. Сондай сөз бар. Сонда Қонаевты былай қарасаңыз, күнде 12 қаңтарда туған күнінде жұмысқа шыққанда ең бірінші Қонаев ана еден жуушы бар, бір әйел бар екен, сол төгілген. Сол 12 қаңтар екен оның да туған күні. Оны қайдан білген ешкім білмейді. Сол ең бірінші соған гүл алып келеді екен ана әйелге. Сонда Қонаевқа сұрақ қойыпты ғой, осылай өзін сияқты сұрақ Қонаевқа тірі кезінде қойған. Қонаев айтқан, "Жоқ, мен кәдімгі жай қарапайым адаммын. Менде жақсы жағым да бар, жаман жағым да бар." Мысалы, Қонаев басқарған республиканы 50 жыл дейміз, 25 жыл бірінші хатшы болған. Оның алдында президент болды, олай басқарушымыз. Сонан кейін ана мысалы зампред болды. Соның бәрін қосқанда 50 жыл болады. Серік Абдырымов жасады ғой. Сол жылдың ішінде Қонаев бәрімен жақсы болды деп мүмкін емес. Ол басшы болған соң біреуге сөгіс жазады, біреуді жұмыстан алады. Мысалы, Юсуповты болған қызық қой. Иә, Юсупов екеуі бір мектепте оқыған. Екеуі кішкентай кезінен бір-бірін таниды. Мына Юсуптың өзі ғой бастаған, сол кезде ана Қонаевтың орнына бірінші басшы болып келіп, мына жерлерді беріп, сол абылай екеуі бір кезде дос болған. Кейін осы жұмыстың арқасында көрдіңіз бе? Міне бұл жұмыс, үкіметтің жұмысы деген өз жерде бәріне жақсы болу, бәріне жақсы адам болу мүмкін емес. Өйткені ондай адам бірінші басшы бола алмайды. Біреуге жақсылық істейді, біреу жұмыстан қуады. Жұмыстан қуған адамдар да, мен мұражай істеп отырғанда келді, олар түсіндірді не үшін. Бірақ бір несі бір ренжіген адам көрген жоқ. Бір адамды жұмыстан, мына ЦК-дан жұмыстан қуғанда қарапайым институтқа қарапайым мұғалім болып орналасқан адам ренжіп жүрген жоқ қой. Менен кетті дейді. Кейін түсіндім дейді. Менен кетті деп. Өзінің қасында жүрген ең бірінші охранигі 56 жылы Кравчук Петр Павлович. Сол мысалы 5-6 жыл істеп, бір кезде жұмыстан қуып жіберді оны. Қонаевқа айтқан, Қонаев айтты. Бірақ Қонаевқа ренжішім жоқ дейді. Өйткені ол үйленіп, ол кезде қатал ғой. Әйелі болған, соң басқа әйел алған ғой. Ол кезде болмайды. Бәрі коммунист қой. Соны енді Қонаев естіген е? Амасыздан енді жұмыстан кетті дейді. Сонда ана Кравчук бір реніші жоқ қой. Соңғы кезінде өзі пенсияда жүріп, ешқандай бай адам, коммерсант емес, Қонаевқа арнап кітап жазды ғой личностьі. Қай бетімен ренжиді? Қай бетімен ренжиді? Бәрібір. Мысалы, мен мына қазіргі адамдар мысалы, ойбай анау жұмыстан қуып жіберді деп, ойбай айтады ғой осында. Мен қанша адамдар келді мұражайда 10 жылдың ішінде талай адамдар келді. Мен директор совхоз болған, мен осындай болған, мен мынандай болған деп. Бірақ бәріне жөндіп түсіндіреді екен. Мысалы Қонаевтың кабинетіне келген адам, кабинет үлкен, ана көрген шығарсыңдар, ана ескі алаңда. Кім келсе кішкентай бала келсін, үлкен ақсақал кім келсе де өзі тұрып қарсы алады екен. Тұрып орнынан барып, оны талай адамдар сөйтіп айтты, тұрып қарсы алады екен. КБТУ-дағы кабинетін айтасыз ба? КБТУ үлкен кабинет. Мысалы, бәріне түсіндіреді екен, осындай кемістік жібердің, осындай бір шешімге келдік. Бірақ артын ойлайды екен ғой, жұмыссыз қалмасын, өйткені бала шағасы бар. Жұмыс тауып беріңдер дейді екен. Қазір оны кетеді бітті, ол жұмыссыз отырады ғой үйлерінде.
жумустан кетип калдым, сакрат чинди болду, анау муну деп. Сонда осындай кейбир адамдар айтат го, Конай бәрін идеалны осындай болуп, қарапайым адам болу өз айтат го. Мен қарапайым пенде болдым, адам болдым. Сен сұрағына тура сүйіп жауап берді. Мұхтар Шаханов сұрақ қойды ғой, сіз республиканың басында отырғанда 700 мектеп қазақ мектебін жауапсыз. Соны сіз мойындайсыз ба? Мойындаймын. Мойындаймын. Я жабылған. Бірақ оның себебін қарамайсыңдар, не үшін жаптық біз. Ол қазақ мектебі болсын деп жапқан жоқпыз. Мектепте оқитын адам жоқ. Мектеп өздері сұраған, мысалы, педагогтар бәрі бар, оқушылар жоқ. Бәрі орыс мектебіне кеткен, содан кейін бәрін құртқан мына шабан балаларына интернат ашты ғой. Бәрін алады да интернатқа, Алматыда мысалы қанша болды, Талғарда, әр ауданның орталығында. Сонда олар сол интернатқа берілсе, тамағы бар, бәрі бар, мысалы, жүрді, өзі адгонда жүре береді. Содан көп сол интернатқа кеткен. Сүйдіп-сүйдіп мысалы мектепке баратын мына Жиенбаевтың кітабын оқыңдаршы. 50 лет возле Конаева деген. Соның ішінде жазылған сол басқарған ғой зампред болғанда. Сонда хат жазады, мына мектеп не істейміз? Мұғалімдерге жат жұмысқа келу, өйткені оқушылар жоқ. Сонгі как не цели собрасыны деп сөйіп жабылған оны бар амсалы. Ол кезде бірақ соң кемсіған Алматы екі мектеп тұрып, я мойындаймын дейді. Тағы ашу керек еді, бірақ сол кезде енді өздерін түсінесіңдер, осындай турасын айтты. Сонда Шаханов айтқаны ғой, мына сұрақ, оның ішінде тағы біраз сұрақтар бар. Мына сұрақтарға сіз қалай жауап бергеніңізге бәріміз ана үлкен қазақстан жазушыларға барып осы Қонаевтың жауаптары дегенде олар таң қалды. Қалай болды сонда айтқан жоқ, жоқ, мен оны білген жоқпын, көрген жоқпын деген бәрін айтты, мен жауап беремін деп. Түгел бәріне мен жауап беремін. Республика сол кезде не болды, бәріне мен жауап беремін деп. Міне адам. Еш, қанша кітабын оқысыңдар, еш жерде ештеңеден қашпайды ғой. Жауап береді. Темадан қашпайды, иә? Темадан қашпайды. Сонда ана кім Шаханов айтқан, мен осындай сұрақ қоямын, соны қашан уақытыңыз болды, қазір-ақ қоя бер, қазір-ақ жауап беремін деп бәріне. Енді Шахановтың айтқан, Шахан маған қарағанда енді тұлға ғой. Қанағаттандым дейді бәрі. Қонаевтың сұраққа жауап беріп бәрі қанағат. Сөйтіп кітабын шығарды ғой. Қонаевпен мысалы кітабын шығарды. Кітапты оқыңдар, кітаптың ішінде бар өзінің сұрақтары. Бәріне тура жауап, мынандай сұрақтар ғой. Неге жаптың, неге бүйттің, неге 43% болды Алматы? Сондай сұрақтар бар сол кітаптың ішінде, оқыңдар бәріне жауап бер. Алтай. Ескен мырза, не дейсіз? Алып қосарым жоқ. Қонаевқа байланысты. Бұл кісі, сіз Қонаевқа деген қызығушылығыңыз қайдан келді, Ескен мырза? Мектеп кезінен ау. Мектеп кезінен қателеспесем біз 4-ші ма, 5-ші ма сынып оқып жүрген кезінде сол музейге барғанбыз. Сол жерде жаңағы, иә, жаңағы кісі күзетшісі Анатолий Иванович. Анатолий Иванович болатын. Содан басталды деп ойлаймын. Одан кейін оқысаң жаңағы сипаттары, ерекшеліктері. Біздің ауыл жақта оқысымен кездескен кісілердің көп ана енді өтірікшіңіне аралас ана қиссалары бар. Осы Алматының өзінде қаншама кісілердің соның еселіктері бар да. Енді қызығы жаңағыдай ғой. Енді дәл сол моментте биліктен кеткен кезде белгілі бір қудалау болды, басқа болды, бірақ қазір андай ғой. Ол кісі туралы жағымсыз пікір айтатын адам табу қиын сияқты, қанша іздесең де. Неге сол феномен, не феномен сол? Ана бұл айтады ғой типа Қонаев кеткен кезде, охранникке базарға барған кезде, Қонаевтың охранник екенін біледі екен. Сонда ана бір сатушылар сонда бер жібереді дейді ғой, рас па сол? Или ол әшейін? Білмеймін, ол Анатолий Иванович, мен бір сұрақ қойғанмын, ондай көрген жоқпын дейді. Анатолий Иванович беріп жатқан адам көрді. Дейін кетіп қалды ол кісі. Дейін кетіп қалды ма? Да. Сөйтіп, жоқ, мүмкін ол Анатолий Иванович ол 5-6 күзетші болды ғой. Мүмкін басқа бөлімнен бар шығар. Мүмкін басқаларды. Бірақ Анатолий Иванович, мен тура осыны енді отырамыз ғой мұражайда, талай нәрсені сұраймыз. Кейбір нәрсені айтады, кейбір нәрсені айтпайды, оларға да болмайды. Бірақ мысалы, кім айтып отыр міне Бақанаста. Былай айтайын, Қонаевтың 80 жылдығын Бақанастан басқа ешкім атаған жоқ. Бақанасқа мына мен видеофильмін тауып алдым. Талай адамдар мен бардым, сөйледім, таптық қой, сонда барған 5-6 адам. Енді түседі ғой, билікке түседі ғой, барсаң бәрі. Сол машина айдап барған мына қазіргі сол кезде күзетші болған қазіргі Амангелді Сабдырбаев сол машинаны айдап барған Қонаев түсірге алып. Сонда өкіметтің мына Алматы облысының әкім орынбасары қатысты сөйлеуге. Бірақ Бақанасын желі жиналып ат сыйлады ғой, шапан кигізді. Сол кезде ғой атты алып айтты, мына маған беріңдер ғой,
Қонаевтың сөзі бар аны мен. Маған беріңдер ғой, е. Менікі ғой. Ой, сіздікі ғой демек, онда менікі болса бір үлкен ақсақалған. Менікі болса мен өзім білем бір үлкен ақсақал сыйлаған. Сондай өрген. Шапан келсе де шапан өзіне біреуін қалдырар екен, қалған шапандарын мынаған, мынаған бірақ алдынан сұрап алады екен, сондай несі бар. Абырайында көп нәрселерді сұрадық, мысалы Анатолий Ивановичтен сұрадық, қанша нападение болды. Не істейді? Сонда ана бір әйел бар, басқа ешкім. Сонда әйел не жетпеген сол әйелге? Ой, ол енді ес ауысып кеткен әйел сөйтіп айтады ғой, бірақ соның өзіне демек айтады ғой, больницаға жатқызып, жақсылап тұрып, соны емдендер. Сонан кейін ол кезде енді бізде обстановка дұрыс қой, сонда Анатолий Иванович айтады, бізде басқа не болған жоқ, бірақ біз бәрі Анатолий Иванович өздері мықты оққағар ғой, мысалы екеуміз мен шақырды, жүр мен сені неге апарайын, полигонға апарайын, таныстар көп қой. Сонда мен бардым, мен бірақ ату жағын мен жақсы көрмеймін. Мен әкем охотник, охота қанша шақырады, мен бардым. Сонда ана Анатолий Ивановичты көрдім ғой, екі қолымен подготовленный. Сондай адамдар қасында болған. Анатолий Петр Павлович бірінші оққа қарап, ол мысалы дәу өзі. Мынау қолы деген мына екі кітаптай күші бар соны. Бірақ ешқандай ешқашан ештеңке олар осындай болса сол кезде айтатын еді. Сол бәрінің әңгімесі сол мына әйелдің төңірегі болды, басқа әңгіме сондай жоқ. Бір ана неде Әл-Фараби машина сынып қалғаны бар, енді чисто такой. Негізі мен енді Қонаев десе енді қатты мысалы Ескендір мырза бақанасы болған екен, Қуаныш мырза ысты болған екен, олар көбірегені білетін шығар сіздер. А мен өмірімде қатты не жоқ та мысалы ақпарат, тек қана естіген ақпарат жаңағы кезінде жаңағы бүкіл әйелі бүкіл чектарын жинап жүріп деген мысалышы. Кейін содан кейін тексерілген екен, сол кезде сондай деген әңгімелер естігем де. Ол өйткені сол кезде мен осы сұрақ осыған келіп отыр да аға, шынымен сол болған ба? Одан кейін әйелінің рөлі шынымен әйел мықты болған ба, қолдауы қандай болған? Енді үлкен кісіде міндетті түрде артында бір есеп тұратын қолдайтын адам керек қой енді. Енді әйелімен бірге мен олармен араласқан жоқпын. Сол әйел осындай болды, мынандай болды деп айта алмаймын, бірақ бәріміз былай қарайықшы, мысалы Димаш Ахмет сағат 7-де таңертең жұмысқа кетеді екен. Кешкі 7-де келеді екен. Сол соңғы тамақ ішеді, демалады, олар сағат 10-да ана программа время көреді, соның бәрін. Сол охранниктің айтып отырған рас па? Сонда үйінде бәрі дайын. Таңертең мысалы киімі бәрін. Сонда ана охранник айтады, сонда мына апамыз өзі соған тікелей араласатын дейді. Сонда күтімі жақсы болып тұр ғой. Енді басқа не керек ер адамға? Ол жағын, енді қалған жағын мен айттым. Амда чекті мен өзім білмеймін нақты сол. Бірақ сол кезде, совет кезінде сіздер өздерің әжелеріңді сұраңдар, бәрі үйде мына квартплат болсын, не болсын бәрі сақтайды. Сол білмеймін, совет союзында бәрі солай болады. Бірнеке алса соны, міне менің мамам светтің бәрін жинап, кімнің үйіне барсаң сіздер сұраңдар, бәрі сақтап қояды. Магазинге ол кезде шек деген бермейді, үлкен затқа береді. Сол үлкен зат алған үшін ба, мысалы күнделік ана нан анау мынау бағанда оған ол кезде жоқ қой, ондай кассовый аппарат болды. А мына үлкен заттарға ол кезде телевизорды алу проблема ғой, телевизор жоқ үйлерде. Соның бәрін сақтайтын, мүмкін ол кісі де сақтайтын шығар. Өйткені бәрі сол культура дейсіз ғой, сол культура. Соны естіп өзін жаман сезінгім, ертең әйелімді сондай бір сақтатамын ба деген сияқты. Ана уайымдап кетесің ғой, ертең біреу тексеріп жатса деген сияқты. Енді ол кезде қатал еді ғой, ол кезде самооценкаң ана төмен түсіп кетеді ғой. Қазір тексерсе, қазір серверде бар ғой. Қазір мысалы бәрі неде тұр ғой. Ол кезде енді қатал заман болатын, тиісетін мысалы ол кезде мына мысалы квартплатты ең мәселе квартплат бастықта төлейді ме, төлемейді ме, бәрін тексерейді. Сонда бәрі жинайды. Өйткені ол кезде квартплат көп емес. Көп емес, бірақ соның өзінде кейбіреу төлемейді деп айтатын сол кезде. Телевизордан шығарып айтқан адам төлемей қалған екен сонда. Бірақ сол кезде жинайтын жаңағы, бірақ мен нақты білмей айта алмаймын. Тағы да бір дамыған әңгіме, Қонаев осы ел басқарудан кеткеннен кейін артында бір ғана квартирасы қалыпты дейді ғой. Осы ғой әңгіме. Енді ол мен директор болғанда мен жинадым ғой заттарды. Сенесіңдер ме, мына мұражайға қоятын жәдігер жоқ. Сонда өңкей от нелері бар, зажигалкалары, сонан кейін мылтықтары бар. Мына мылтық басында біз таппадық, сол зажигалкалары үйлерінде болды, сол біразын алып қойдық. Бірақ енді кезінде қызықтырған зажигалка, қазір ол барлық жерде тұр.
қызықпайды ол. Болдың ғой сен мұражай, иә. Кейбіреу бар ішінде ойнайтын сонда. Мылтықтарын бәрін өткізіп жүрген ғой. Қош? Иә. Өз өткізіп жүрген ба? Өз қолымен ана қолбен келе салып тиісті ғой адамға. Қазіргі заман сияқты бәрі оймаққа. Сонған өз қолымен мен ана актілерін көрдім ғой. Әр актіні өз қолымен толтырған. Мына қасында мысалы адамдар бар жазатын. Өз қолымен толтырған, сонған соны іздей бастадым ғой. Алдымен актіні таптық Анатолийға. Анатолий Иванович кетті, мылтықтар өзі тапсырды, сен соны тап деді маған. Тап, өйткені оны талап кетеді. Сонған бір сыбыс шықты, бір мылтығын біреу алды ма деп. Сонған енді таптық, бір 31-ші складта жатыр екен деп. О қайда десең, ол ана орталық Қазақстан облысында бір жерде бар екен деп. Сонған қалай табамыз деп. Бір күні Шабдырбаев келді. Келдік, мұражай келіп тұратын. Қалай жағдай деп. Ол кезде ана генерал келді. Басында ана мынандай форма киген, астына милиционер тұрған, бізде сол милиционер танымайды ғой. Сонған Анатолий Иванович барып маған айтты, соң келдім, таныстым. Сон қандай проблема деп. Сон мен енді көріп отырмын ғой қандай кісі келген. Нақты проблема ғой. Сон айттым, мылтығы бар екен, бірақ бар жоғын мен білмеймін, естігенмін. Бірақ мына актісін тауып алдым, бар екен. Соны 34-32-ші мен мына Алматыдан сойыққа жібермейді мен жерді. Мен Алматының музейімін ғой, командир жібермейді соны. Не, оны не істейді? Мұны музейге қайтарып қояйын деп. Мен қайтара аласың ба деді. Мен иә, музейдің заңы бар сондай. Заң тауып алдым. Қару жарақ болса, міндетті түрде музейге тапсырылады екен. Бірінші басшыға болса. Медалі болса, міндетті түрде бірінші басшы. Соған бәрін жинап алма көлді. Сол бір жеттен кейін звондады бір орыс полковник. Осы бірінші Алматыда екен сонда. Ана қыз деуші, мына бірінші Алматы. Сол жерде бардық, содан кейін Анатолий Иванович алды. Анатолий бәрін біледі ғой, бірге тапсырған. Қарап тұр дейді. Сен қарай бер, мен қараймын, сол ма, сол ма. Әр мылтықты, маған мылтық ол мылтық. Қонаевтікі ма, мен қайдан білемін. Сол Анатолий Иванович қарайды. Иә, мынау осы, мынау Хонекер. Бәрі жай мылтық емес, Хонекер, Кубаның. Беретті бар, иә? Бәрінде несі бар. Сонан кейін жазуы жоқ, бірақ анан бәрін біледі. Сон министр Платаев пистолет жасатқан. Сонан кейін Хонекер бар, Кубаның президенті бар. Өзім бәрі сол елдерге. Сонан кейін бәрін қабылдап, қарды екі мылтық жоқ. Туф. Сонан кейін мен айттым, жарайды. Жетеді маған, музей қой. Иә. Сол Анатолий қоймады. Жүрсін бұл, сон анау айтса, ол қайтесің дейді, осын алды. Сон мен де тұрып алдым ғой, жоқ. Сон ақыз, біреуге алған екен, біреу неткен екен, сон іздеткізіп тапқыздық қой. Қанша адам звондады, қайтесің сен, болды ғой, енді алдың ғой. Жоқ, мен тұрып алдым. Кейін тек мойныма сол түсті ғой, ана кісілер қоймады ғой мен. Сонан кейін таптық, түгел. Амангелді Шабдырбаев звондады ғой, түгел алдың ба деді. Ой, жақсы болды түгел алған. Ана кісі қадағалап тұр екен. Сол кезде екеуі жетпейді, сен мен кеттім ғой, құрдым. Сен не үшін мен саған тауып бердім? Бәрін қайтар деп едім ғой. Сол айттым, бәрін қайтар. Ананы айтқан жоқпын әңгіме. Ай, жарайды. Сол оған акиматқа бардым, акимат керемет жасап берді. Не, мылтық сақтайды. Көрдің ғой, мылтық. Соны жасады, оған не. Сол айыр мылтық не? Жарамайды бәрі. Пробитый. Қандай? Баяқтар алынған. Баяқтар бәрі жарамайды ол, атуға жарамайды барысын. Соны қойдық, сонда керемет болды мұражай. Сонан кейін ана зажигалка қалған ештеңке жоқ. Үйі міне осы ғана үй, кішкентай үш комнат. Дачысы болса ана Қапшағайда бар деді, оны тексердім. Ана неде Чонжыда бар деді, Ясемин Павлович, оған да бардық, бәрі үкіметтік. Сол Боровойға да бардық, бәріне мен өзім барып шықтым ғой. Бағарастағы ғана Қонаевский дача деген бар ғой. Қой, оған да бардым. Ол да өкіметтікі. Ол Лесхоз сол. Қонаев атында ештеңке жоқ. Көлсайдағы сонарсың, иә? Иә, Көлсайдағы бәрі документтерін бәрі аналар заланып маған, сен кімсің? Мен кіммін мен? Директ олар бер деп тұрып аламын ғой. Бұрын әкімшілікті істегенмін, соған кішкене нем бар сол. Соған бәрін қарап, содан кейін келдім де ана мына қаланың әкімшілігі бір нәрсе тапсаң, біз көмектесеміз, барып ремонтын жасап, бәрін жасап береміз деп. Содан міне мына установка неден болған шығар. Мен былай айтамын сіздерге, ол кезде мысалы президент айтпаса ешкім ештеңке істемейді. Сонда видимо айтып қойған, мына мұражайға бәрін жасаңдар.
Мен мысалы командировкаға мұражайларын бәрі жиналдық та, содан кейін бір кезде айтты мен командировка бәрі күлді. Алматының мұражайларына командировка берім қайда барасыңдар? Алматы мұражайы осы жерде боласыңдар. Содан кейін сұрақ көрейінші, ананың бәріне бару керек деп. Содан әкімге жаздым осындай осындай сықыртып тұрып 12 қалаға командировка жаздым. Сон ойламай біреуге берсе де жеткіліп тұрып барып келейік. 12 қалаға қанша адамдар барасыңдар деп келді Горфина деп. Сон мен де жиналдым. Қыздардың бәрі барсын енді шетінен. Мен шаршаймын, анау барсын, анау барсын деп бәрін жіберетін. Олар қуанып кетті. Жақсы ғой, ана қалаға бар. Зерттеу жұмыстары үшін, зерттеу керек. Мысалы, жәдігер тауға алам, оны зерттейміз. Легенда деген бар. Ол қонайқы мүмкін қатынасы жоқ шығар. Бәріне берді ғой. Сон келесі жылға екі есе көбейтіп қойыңдар, мына қонайқтың дүниесін бәрін жинап алдыңдар деп Ахимат айтты. Қазір енді қонаевтың бүкіл дүниесі жиналды ма ол бұл үйде? Жоқ, бүкіл дүниесі болғанда жоқ қой. Сонда біз жәдігер іздедік, басқа дүниесі жоқ қой. Ол жерде жаңағы мылтық музейде тұр. Мылтық тұр, зажигалка тұр, басқа ештеңке жоқ. Қазір мына... Мен бардым ғой, екеуі үйі тұр, музей қайда тұр? Екеуі қасында. Қасында емес па, иә? Ана ар жағында өзінің тұрған үйінде сөйлеп. Ана үйіне кірсеңдер де үйде мылтық тұр, не тұр. Содан кейін мен ана ыдыс-аяқ. Өткенде туған күнінде музей жабық тұрды ғой. Ана рекомпозициядан кейін ашылып үлгермей қалды деп. Жоқ, енді мына пандемияға қарсы. Пандемия анау қаладағы оқиға әсер етті анау деп. Ол музей күнде істемейді. Мысалы, мына музей күнде істей береді. Ана нәтиже жасады, мысалы бір вторник, среда сондай күндер ғана істейді. Мен білемін. Мен де сұрақ салдым. Не өзгерді деген сұрақ болды ішінде қазір. Ана үйінде ештеңке өзгерген жоқ. Үйінде музейде, музейде. А музейде енді экспозицияны жаңартты ғой. 10 жыл болды. 100 жылдығына жасадық. Енді жаңадан қойып отыр. Мысалы мен карта Қазақстанына жасағам кезінде, бірақ бітірген жоқпын. Бірақ ол болды. 43 қала бәрі жанды. Сонда қазір жастарға, мысалы сіздерге білмеймін, қазір оқушыларға мынау қызық емес. Мен өзіме талай сұрақ қойды ғой. Аға, не үшін қонақ мұражай аштың? Не істеді ол сонша? 43 қала ол салған жоқ қой, былай ол құрылыс емес қой. Сондай-сондай ана кішкентай балалар сондай сұрақ қояды, не дейсің оларға? О, сол үшін оларға басқа мұражай керек, қазіргі современный. Соны кішкене современный жаққа оны келтіріп, мысалы, соған 43 қалаға жеткізу үшін қазіргі, енді қазір олар немен қызы? Соны бәрін іздеп, солай жасау керек. Қазір сол кішкене современныйға айландыру. Басқа, а басқа енді қонайтын дүниесі жоқ. Дүниесі болса шықпайды ма? Міне, мысалы, мен көлік қана ғой. Көлікті де қанша мысалы әңгіме болды. Кім берді? Маған берді мұражайға. Мен берген адам тауып беріңдер. Мен ала алмаймын мұражайға. Бір әкелген затты, ой жарайды, рахмет деп, мен ала алмаймын. Мен легенін жазам. Қаяқтан шықты ол? Кім берді? Сол берген адаммен кездесуім керек. Кейін шерге тамамаған соң 100 жылдығына арнай қояйық деп, содан кейін қойдық. Бір кезде мен өзім жүрдім ғой, мен тұрды. Отырып алып жүрдім, мен ана форма келе жатсам, бір ғай ішін тоқтаттым, не номері ескі, сол документінде Қонаев, не үшін сен мен айтмай осы, ойбай, дейші ол, деп соғып қуанып кетті. Ол мен енді қазір тұра алмам машинеде. Бұны жәдігер ретінде қояйық десек, оны учеттан алу керек. Учеттан алу үшін оны анау талай елдер керек, елдер ол кезде шетте. Келемін, шығарып береміз деп. Содан кейін бір кезде жүрдік оны. Бір кезде қойдық. Соған бір кісіні жаздық, басқа бір кісіні жаздық. Көп адамды көбейіп кетті берген адам. Соны нақты таптық қой. Кәсіпкер адам. Кім екен? Сол мына Таразда өзінің туысқаны. Бәсе, а? Кәсіпкерлер. Тараздың жігіттері ғой. Сылар ма? Иә, байқұс қарап қой сонда. Сол өзі сол кезде Анатолий Иванович маған айтқан, сен таппайсың. Өйткені Қонаевқа кілтін бергенде айтыпты, бір ғана сұрақ. Ешкімге айтпаңдар, мен берді. Мен керек жоқ депті маған. Әкесі екеуі тұрған. Оның әкесі Құдайдың құтты күні ана бір шара, үлкен бір шара болса, Тараздан жетіп келеді. Сонда бір ауыз сөз неге айтпадың дейді? Сонда айттым, мен біз балам сөйтіп айтқан деп. Қайта тапсайтын біледі. Сон баласы келді ғой, баласына. Қайта тапсайды? Алмайды ғой. Алмайды ғой. Оқ салмайды ғой. Кімге берген сонда машинасында? Мысалы бағана сыйланған мылтықтардың мысалы қанша? 10-дан астам мылтық болған. Оның ешқайсысын қолданбаған ғой, өзінің әкесінен берген қалған мылтық қолданған. Сен Брежнев берген мылтықты ғана қолданғанда аңға қалған ешқайсысын ешқашан. Брежнев демесе бұл Қонаев Брежневпен бір жақсы дос болды ғой, иә? Жақсы дос болды, жақсы дос болды. Брежнев Қазақстанды жақсы көретін, Қазақстанда істеді ғой бірінші ашып. Енді осы жақтан шықты ғой. Иә. Содан кейін ең бірінші көшіп келгенде мына осы жоғары жақта сол жерде дачаларда тұратын, бірақ Қазақстанға өте ерекше қарайды. Сол Брежневтің арқасында енді финансирование мына мысалы
Селена кезінде сөнген, колхоз сапқы мына жилье болсын, бәрін үй шаруасы, бәрін көмектескен сол Брежнев. Ек шығарайды. Мына Қазақстанға келгенде Анатолий Иванович айтқан, самолеттен түскенде ең бірінші сөзі: "Наконец-то я домой приехал" деп келеді екен ғой. Енді ананың сөзі мен өзіне сол сөзі. Сөн Қазақстанға ерекше қарайды екен. Мысалы Қазақстанға ол кезде көп нәрсе ғой, сол көп нәрсе. Бізде тумаған ғой. Жоқ, осы жақтан басшы болған. Басшы болған ғой. Басшы болған. Бірақ анау кезінде бар ғой, кім осы так. Ана үйін берген Брежнев қой негізі, ана үлкен блок тұр ғой. Иә. Сол блокты түгел берген ғой оны. Ә. Алмаған ба? Жоқ, оқыс бір пәтерін ғана алған ғой. Қалған пәтерін бәрін таратып жүрген. Жоқ, өзім сатып кетесің. Мен неге? Анау аға Брежнев получается бұл Юсуфтан кейін Брежнев қойды ғой, дұрыс па? Сол кезде негізі айтады, біраз өтірік білмейміз, айтып қойыңызшы, сол Қазақстанда мына Маңғыстау жақта Түркіменстанға, мына жақта бір Өзбекстанға, ана жақта бір Ресейге берем деген жоспар болған дейді сол. Болған. Сонда Брежнев қайтарған дейді, рас па сол? Олай болмайды деп. Сол Брежнев Хрущевтен кейін таққа келгенде сонда Қонаевтың жұлдызы жанды ғой. Сол кезде өзі қайтарған жерлерді, берген жерлерді қайтарып алды. Брежневқа дейін Хрущевтің кезінде тұрып қалды. Болған история, иә. Ана Юсуфтың кезінде ұстай алмай қалды. Иә. А Юсуф 62-ші жыл, 64-ші жыл 2 жыл болды ғой. Сол кезде берді біраз жерлерді. Ал кейін Қонаев өзі келген соң қайтарды, бірақ бәрін қайтара алмады. Ол жерде өзін үлкен политика ғой. Ол кезде адамдар ойлайды. Кім алып қойды ана не деді? Не бар Шымкентте? Ол жерде бір мемлекет. Бір мемлекет, СССР деген бір мемлекет болды. Союз одағы болды. Сонда олар ойлайды Москвада отырғанда. Біз өзіміз білеміз, қай жерді қаяққа береміз деп. Сонда кейін мысалы Қонаев Ташенов екеуі көп жұмыс жасады қайтаруға. Әсіресе Ташенов ашық айтатын. Қонаев дипломат. Қонаев дипломат. Соны түсіндіріп, мысалы, Ташенов тура айтатын. Мына конституция жазылған, конституция жазылған. Мына республика басшылары болмайды, Верховный совет болмайды деп. Олар жоқ береміз деп сол кезде. Соны Ташенов көп жұмыс жасады мысалы. Қонаев екеуі бірігіп кейін Ташенов кетіп қалған соң Қонаев өзі қалып, ол ақырында бәрін қайтарып алды ғой. Басында берген жаңағы мысалы революцияның алдында Қарақұстан Қазақстанға кірген, сонымен кетіп қалып, бірақ ол қазір енді Өзбекстанда қалған жерлерін бәрін қайтарып алды. Қазір өзіміз бөлінген карталары бар, мынаған деген. Мынада жазады ғой, Юсупов Хрущевқа жағу үшін, одан да жоғары билікке кету үшін дейді да. Жалпы Қонаев Юсуфтың кәдімгідей қыр неғыған е? Жоқ, қырылған ештеңкесі жоқ. Кейін ана Юсуф біраз өмір сүрді ғой, бірақ Юсуфты енді Хрущев қойды, Хрущев айтқанын істеді. Мойындау керек. Иә, мойындау керек. Бірақ Қонаев ешкіммен ешқашан былай открыто неге келмейді, түсіндіреді. Мысалы сөйлеседі, диалог бәрі сол. Дипломат қой. Қонаевтың Юсуф тұрмақ, мысалы Хрущев тұрмақ. Абдел Нәсір өзі сыйлаған. Мысалы, Северный Кореяның мынаның атасы қазіргі президент. Соның өзі сыйлаған. Қазіргі Ким Ир Сен соның өзі сыйлаған. Қонаев не қылады? Исмаил Юсуп 2 жыл болды. Енді біраз жұмыс істеді. Жақсы істеді ма, жаман істеді ма, оны тарих береді. Бірақ сол кезде берген жерлерін кейін Қонаев келіп қайтарып алды. Ол факт. Бар, рас аса. Осы жаңағы сұраққа байланысты. Шымен Қонаев бар ғой, Фидель Кастромен бірге бір дос болды деп айтады, бір не қылып, ол жаққа келді дейді. Фидель Кастро дұрыс қой? Иә. Жаңағы кімді айтып отырсыз? Бұл нағыз бұл кісі негізі былай қарағанда қазіргі схемамен бір облыстың әкімі сияқты ғой енді. Иә, бір мемлекет. Енді примерно логикасы облыстың әкімі сияқты. Нағыз Қонаев соншама авторитеті болды сол кезде. Мен сізге бір несін айтайын. Мысалы Қонаев сол кезде бірінші хатшы болып отырып, басқа мемлекеттер, мысалы, дұрыс айтасың, как облыстың губернаторы ретінде шығып санайтын еді ғой. Бірақ Қонаевты ерекше қарсы алатын. Ерекше. Мысалы, арабтарға барғанда Абдулгасыр Насыр ол кезде екі республиканың мысалы басшысы болды. Екі араб республикасы қосылып тұр ғой. Сол кезде ерекше қарсы алатын. Сонда Қонаевты өте сыйлайтын болған. Ең бірінші мына академик болған. Оны біледі екен. Сонда айтады екен, бұл тек қана бірінші хатшы емес, бұл доктор наук. Өзі производствоның көтерілген адам. Ұлы Отан соғысында, мысалы қазір айтамыз ғой, 10 оқтың 9-ы Қазақстанда шықты деп. Сол 9 оқтың басында Қонаев тұрды. Сол кезде жап жас. Жап жас бүкіл Союздан бәрі анық
Россияден, Украинадан бәрі зауыттар өшерге алып келді. Даже Мосфильмді өшерге алып келді. Соның бәрін орнастырған, солармен жұмыс істеген, соның жұмыстарын қайтадан производство қосқан басында осы болды. Соның бәрін біледі ғой. Енді мен сіздерге айтайын, кейбір жерде айтамын, жарайды, ол болды, тағы да адамдар болды. Сол үшін онда сынып қазір мен көшесі тұрмын. Сол кезде Димаш деген ат қойды ғой. Осында. Ол Димаш деген ат бірінші онда сын. Сол Хрущевтің кезінде мысалы Хрущевті осында естіген. Мына Қонаев чет елдерде авторитет үлкен депті. Сол Хрущев қуаныпты. Не үшін? Мына қазір сендер күлесіңдер, мына Северный Кореяны Ким Ир Сен, мына Натасы. Сол кезде президент болады. Сол Ким Ир Сенге Хрущев бір кезде орден Ленинді тапсырады, указ шығарады деген орден Ленин награждается. Сонан кейін Ким Ир Сенге кімді біреуді жіберіпті. Подгорный ма біреу жіберіпті, білмеймін. Ким Ир Сен алмай қойыпты. Өз берді ме? Өз тапсырды. Ол бірінші болса да мен де бірінші деп. Енді ана мықты кісі ана. Бүкіл әлі міне немересі басқарып отыр ғой, бәрі әлі өліп отыр. Сон бір кезде бәрін жіберген, Чилен полидорын бармаған адам қалды. Сон бір кезде біреу айтыпты. Сол Қонаев естіген мынаны. Барып анан беремаса, алмаса. Бітті ғой, саудасы бітті ғой. Ол кезде қиын ғой. Ол кезде енді бағынышты адам ғой. Оны түсіндер, Қонаев өз заманының тұлғасы. Қонаев ол кезде бағынышты адам болған. Сол кезде Қонаев амалсыздан отырады да барады. Оған куә болған мына Анатолий Иванович. Бардым дейді. Ана музейде ручка тұр. Барған, Ким Ир Сен екеуі кездескен, Ким Ир Сен сонда анама айтады, бұйымтайынған дейді. Бұйымтайын осы деп, ана бәрі тып тыныш болыпты. Қалған бәрін қайтарған адам ғой. Мына жақта тып тыныш тұрып, ана таққан. Бәрін тағып, сонда ана ручка берген, сол ручкамен қол қойыпты алдым деп. Көрдің бе? Қандай сыйлап отыр Қонаев. Сол ручкасын бүйтіп қойып қойғанда, Анатолий Иванович ұрлап алыпты ғой ана ручкасын. Қалтасын салысып. Міне, мысалы, қандай авторитет жеткен ғой анағанда. Басқа біреуге беріп жүрмей тұрған апа. Эйзенхауэр, наконец-то я увидел грамотного, умного человека в руководстве полидора деп айтқан. Эйзенхауэрдің өзі айтқан. Мына кісімен кішкене сөйлескен адам түсінеді екен. Академиктің академигі болды. Ғалым Қонаев. Мына ғылыми жұмыстарын оқыңдаршы. Ішінде енді талай көресіңдер Қонаев қандай екен. Сонда сол қызық ол кісімен сөйлесуге. Сол кезде сол ручканы кейін кешке шай ішіп отыр, аналар анақтан охранниктер өздерінде, соны корейсінің охраннигі айтты, сонда бізді не деп санайсың, ештеңке байқамаймыз ба деп прямо айтты. Көр ана ручка немене ұрлап алды. Ондай ручка толып тұр басқасына кейін немене. Сонда айтты, ол тарихи ма, ананы білмейді, соған кімесі айтты. Ешкім алмаған, мынау кейінде музей ашылатын жер, сол музейде тұр. Бірақ кейбіреу түсіндіреді, кейбіреу түсіндіре алмайды. Анатолий Иванович жақсы түсіндіре алмайды. Анатолий Иванович мені жақсы түсіндіреді ғой ананы. Өзі куә болған. Оған сенесің. Мысалы, маған да сенбеу мен болған. Сонда міне вот соған өзіне қарап, осындай заттарға қарап, мысалы, Димаш Ахметович қандай тек қана республиканың ішінде чет елдердің Абдел Гасыр деген бүкіл қазір арабтарда ондай адам жоқ Мұхаммед пайғамбардан кейін. Мұхаммед пайғамбардан кейін арабтар бір адамға сүйенетін адам Абдел Гасырға бәрі. Бүкіл арабтар 22 мемлекет қосам деді ғой. Бұрын қарай. Қосам деп ол соған келе жатқан, соған жақтырмай қойды, ойбай мыналар күшейіп кетеді. Сол адам сыйлаған Қонаевты. Мысалы, президент Америка. Америка кім ол? Брежневті біледі, сені қайтеді. Өзі қабылдаған ғой. Айтыңызшы, не үшін өзі бара бере ма, не істейді сонда ол кісі? Интернет жоқ, инстаграм жоқ, көретін дұрыс па? Жоқ, ана руководитель, делегация басшы болып барады ғой. Сол кезде мысалы қалғандарын қоймай, мынаны біледі осындай. Лидер Востока деген біреу шығарды, сонда мына Востокқа, қай жаққа, мына Қытай болсын, не болсын, осыны жібереді екен ғой, бітіріп келеді деп. Істі бітіріп келеді екен. Барған жерінде кәдімгі жұмысты бітіріп келеді екен. «30 дней Китая» деген кітабы бар. Соны оқыңдаршы. «30 дней Китая» деген 55-ші жылы жазған. Енді бұйыртса келесі жылы шығарамыз оны. Оны ішкі ойы да жоқ, бірақ ішінде жазылғанда соның соғысын бәрін жазған. Соны қарапайым адам соның ішінде жазғанда любой мемлекетті мынандай мемлекет көтеріп жіберді ғой ана кітаптарымен. Онымен енді талай адамдар сөйлесті, талай адамдар мысалы сұхбат жасады. Кейін пенсия шыққанда Турция шақырды. Турцияға барды. Турция қалай қарсы алды бұл кісі. Турция да біледі екен. Мысалы мен өзім
Турцияга барганда мына китепти окуп отурмун өзүм. Мен өрүн несесин чомласын. Сонда отурганда эки түрктүн чалы жалындыгы сатып беришти. Нени мен түшүнбөйм. Мына казак мен түркте түшүнбөйт экен, ал баары бөкөр сөз экен, баары орусча сөйлөйт. Орусча сөзүн бүкүт. Олар түркче айтат, мен казакча айтайын десем, бир-бирин түшүнөм, бирок накты. Сонда анаган көрсөт, мынаган не берейк. Сонда чарып отур осынса. Мен айттым, мен калай мен Kuandım özüm için, sen bunu okup dur, bunu okup. Ne kılayım, ben sana tüleyin okusu deyip bana. Sonra çürütüp gidesin özüm, sen namısına tiyedi o. Sonra ananı aldım, bəri okuyamaysın der dedim, bunlar okuyamaysın der. Kazakşa desem, sonra bir kız geldi, tüsünürken ayıttı. Bunlar ağa, perivot, bu kazakşın tez perivot da valat, çıkar valat, özleri istiyor valat, birinci üy al dedim. Tağı var mı dedim, bir vakit yok dedim. Kereşi ol, alıp kuletini çağır mı dedim. Gördünüz mü? Sonunda biled ekin. Екеу шыққандай не өкімет жұмысын біледі екен мұнан. Сақ Қонаевты бірінші рет қашан көрдіңіз? Ой, Қонаевты ана неде парадтарда талай рет көрдік трибунада. Біз студенттер жүреміз 7 ноябр 1 майда. Содан кейін бір Қонаевты жақын көргенім мына дворец Ленина дейді ол кезде, қазір республика сарайы ғой, сөргі бір концертке барғанда сонда бірінші қатарда әкеміз маған айтқан, мен барамаймын, сен баршы, бір концерт болады екен деп. Сол бізге студенттерге неге бардым. Сол бірінші рет отырып, мүмкін үлкен кісілер отыр. Сол аяғымды созып, бүйтіп отырып, антракт. Созып отырып, соны қарасам, бір жас жігіт маған бүйтіп отырды. Мен түсінбеймін, отырып, сол былай қарасам, келе жатыр екен, жеме екен. Сол аяғын тарт деген ғой, мен отырмын ғой. Қалғандар бәрі бүйтіп отыр, біз енді баламын ғой ол кезде. 20-ға енді толған. Сол кезде жақын былай көргем, сол кезде. А былай Қонаевпен жақын араласқан да жоқпын, оның әңгімесін тыңдаған да жоқпын, үйіне барған да жоқпын. Ол ондай оны айтпаймын, бірақ кейін мұражайда бірақ талай нәрсесін білдім ғой, бірақ мұражайды істеген. Әкеңіз араласқан жақсы иә, Қонаевпен? Әкеңіз жақсы араласқан ба? Әкемім жақсы араласқан, әкем жақсы, әкемді білетін. Сонда ана Анатолий Иванович айтатын, сенің әкең жиі келіп тұратын, өйткені мына пригородный ауданда істеді. Сөнген бір рет әкеміз өзі айтқан, осындай облысқа жұмысқа ауыс деп шақырып жатыр, соны бармадым дейді. Өйткені ана ауыл жерде, сол жерде істеймін, сол жерде. Ана бүкіл союз бар ғой, 34 мың аудан бар екен, соның ішінде бірінші орын алған аудан бар. Сүт берген, сүтті Москва, сол сүтті мысалы 2 жыл, совхоздар 2 жыл шығаратын, 1 жылда беріпті ғой сол сүтті. Сол өте ұрып тұрған. Сыйлайды мені әкемді. Сол кезде сол сөнген әкеме келіп тұратын. 9 майға бізге келіп тұратын. Бізді алмайтын әкеміз. Мен не болады кішкентайым? Үлкен екі ағам баратын. Сонда ана табақ тасиды ғой, несін бір. И ана үлкен жеңгелеріміз. Үлкен жеңгем айтады. Сол кезде ана кәдімгі қарапайым тамақтарды жақсы көретін. Қордақ, кәдімгі. Сонда жент жақсы көреді екен. Бірақ жентін өзін жақсы көргенде мына жылқының майынан жасайды екен ғой, бұрыннан қазақтар. Менің мамам мысалы сондай ценница дейді ғой қазіргі тілде, соны жақсы көреді екен, соны арнайы жасап соны жейді екен кәдімгі. Сол сөйтіп кездесіп олар, бірақ мен кездескен жоқпын. Сағыныш, жаңағы 20 жасыңызда қатты бір енді кездесу, үйіне бару мүмкіндігі болса да қатты бір қызығушылық болып тұрған жоқ. Кейін қай бір моментте ауысып кеттіңіз, ана қызығушылық болып сол музейде жұмыс істейтіндей не әсер етті? Ең бірінші мен өзім музейге келмей тұрмап, келмей тұрып неде бірінші дипломный проект жазғам. Авторитаризм в Испании деп. Содан кейін мына Франконы, сонда бір сол ғылыми жұмыс жасап отырғанда бір академия болған, Министерство иностранных дел, сол жерде оқыдық біз. Сонда дип академия Москвада бар ғой, бізде де Қазақстанда ашқан. Басында өз бөлек болатын. Қазір нен евразийский ішін. Сол кезде жазып отырғанда сол кезде таң қалдым. Мына испандар мына Франконы жақсы көреді. Қырған ғой испан елін. Диктатор қырған. Прямым образом сол бәрібір жақсы көреді. Мадридтің ортасында соған не қойып қойыпты, ескерш қойып қойыпты. Содан бастап соны зерттеп, содан кейін Ататюркке көштім. Содан кейін ақырындап, бізде неге ондай жоқ па деп, соны біздерден зерттедім, талайын зерттедім. Бірақ осы Қонаевқа
мынандай принцип қой, ана 100 величайших людей мира деген кітап шықты ғой. Сонда Мухаммед пайғамбар бірінші тұр ғой. Сонда қандай принцип дегенде олар ойлап шығару керек, соны енгізу керек. Мен де қарадым оның. Мысалы, республикаға бірінші хатшы болды, талай республиканы көтерді ғой. Мысалы, өзінің сөзі бар. Кегенде 2 миллион халық болды ғой қазақ. Соны көтерем деген өз кеткенде 6 миллион. Сонда сол кезде мен зерттедім. Оны енді жасыңыз өзі қай жылдар ол? Ол кезде мен 28-29 жастамын сондай. Сонан кейін қалғандар біледі. Мемлекет те біледі. Сол талай конференция шақыратын мен осы туралы доклад жасайтын сол кезде. Сонда мен мына жаққа көңіл көп бөледім. Қай жылдар жоқ, ол кісі бар ма кезде жоқ па өзі? Ол кісі Дип академия оқып жүргенде жоқ, ол кісі жоқ. Ол кісі жоқ. Кейін ғой тәуелсіз кезде болды. Сонан кейін ақырында болсын білген соң өз жерге шақырған соң мен Қонаевты білесің бе дегенде соңғы кезде мен мысалы Қонаевты зерттегенде мен Қонаевтың мысалы інілерін сонан кейін туысқандарын мен онша білмеймін екен. Өз жерге келіп қарындастарыммен өз жерде таныстым ғой мына жерде жүріп. Ал оның алдында мен білмеймін. Мен үлкен ғой мына жаққа мен кеткен жоқ, мен мына жағын зерттедім. Ол кім бар, қанша семьясында қанша бала бар. Енді Асқар Мелиахметовичті білеміз үлкен президент академияны. Болды сонымен. Мысалы қалғандарды онша болған жоқ сондай қызығушылық. Сөйтіп осы Қонаевқа келдім. Қазір Қонаевты зерттеп, талайларды зерттеп, мен тұлға тану деген бағдарлама аштым. Агуда біз аштық. Агуда соны қалай талай тұлғаларды зерттедік қой. Қонаевпен мысалы қатарлас, Қонаевтың алдында болған. Сөйтіп көбісін зерттеп. Қонаев атамыздың мынау банясын жақсы көремін де мен. Алмарасан мен бар болса біліп едім бар ғой. Ха. Ол кісінің енді жалпы салған жерлері, мысалы Бақанас қаласында да көп бардым, Ескендір Мырзаның ауылына. Жылда тіпті 9 майда Бақанасқа барып тұрмын, досым бар жақын. Сол кісілердің бір анау салған жерлерін, ауылдарын, жүрген жерлерінде қарасам бір анау кейде бір настроение түсіп медеуге баратынбыз бар. Ашпыз дұрыс па? Бір состояние көтеруге деген сияқты. Осыда бір не сиқыр бар деп ойлаймын да. Енді білмеймін. Может, біз сеніп алғанбыз ба сол жаңа феноменіне? Қонаев атамыздың енді сіз Қонаев танушы ретінде қандай бір артынан бір не көрдіңіз, феномен көрдіңіз ол кісіден? Енді мына бағана минус болмау. Да, жаңа соққан жерлер. Мысалға банясына барсаң, состояние береді. Көңілің жақсы болып қалады. Суына түссең де одан кейін мен банияда отырғанда да көп кездесем адамдармен. Якутиядан келген адамдар тіпті өстер кезінде бір хит болған баня екен ғой бұл. Арасында. Бұл Москвада бір болған екен бір не баня содан көшірмесі болды. Көшіріп, иә, лучше болып кеткен ғой. Е, сол Қонаев содан сосын ұрыс естіген дейді. Рас өтірігі белгісіз енді. Содан көшіріп. Кейінде осы үшін жұмыстан алғанда осыны айтты ғой. Мына Алматыға монша салды деген. Айтылған ба? Е, а бұны өзінің жазған кітабында өзі былай жазады. Бұл моншаны бұл Әзір Сұлтан Түркістанға барғанда сөйлеп көрген моншаны. Сол тура сол моншаны бірақ үлкенірек жасаған осы жерде. Болды, бар. Ешқандай ойы жоқ. Алматыда монша болу керек деп. Бір жерде көрдім, Москваның ешқандай ойы жоқ. Сол кезде мына моншаны салған. Сонған ол кезде Москваның көзқарасымен мына Алматыға бұндай үлкендеу монша екен. Олардың көзқарасы. Біз ішімен қарасам бір кварталда отыр ғой. Мен бүйтіп қарасақ енді үлкен мойында көрген. Жоқ, үлкен болсын бірақ адам осы қазір жабылып қалды бірақ кезінде біз сенесіңдер ме қонақтарды апаратын едік қой мақтан Арасанға ма Арасанға ей басқа жерге олар өздеріге керек жоқ сояққа апаршы деп сояққа апаратын едік сондай қарапайым халыққа керек болды бұрынғы Верный қаласында мысалы қалада қанша монша бар соған қалағандай көркей оғандай деп содан айтады қанша монша бар а бізде мысалы монша жоқ қой қазір ана Сейфуллинде болған оны жауып тастады Арасан ол да жабық монша жоқ қой Алматыда қазір Розыбакиев бір екі монша қалды болды өңкей сауна а былай адамға барып түсетін монша қарапайым монша бар ма бар ну бірақ аз жоқ мынау көбейді ай мен ойлаймын сіз бір алла жоқ мен соларды жақсы көремін мен мына қанша нем Сейфуллинге баратыным ол жоқ қазір Розыбакиевке адрес берсейші Арасан неге жабық дейсіз ашық қой аға Арасан Республиканың ремонт деп жабық қой жоқ ашық тұр ана турецкий жағы восточный бар ғой сол жерге барып жатқанды жақсы көремін сол жерде сол сонан кейін бұған тұрмақ Асқаровқа тиісті ғой кезінде сонда Асқаровтың өз аузынан естіген мен сонда следователь айтады екен асымбасқа зачем вы зоопарк построили деп
Не үшін? Сөйтіп сұрақ қойды. Дәуекен ғой. Сонда Асқар Шымкентте. Шымкентте. Сонда Асқар айтты, Новосибирск есть Сапарк деп. Да. Свердловск есть Сапарк, да. А почему Шымкентте не должен быть? Сонда ананың сұрағы, почему? Қалай почему? Өзіне салды ма, бәрі қалды ғой. Бәрі қалды. Қандай адамдар? Бәрі қонды, зоопаркқа барады, паркке барады, детский железный дорога бар, бәрі қалды ғой. Мысалы, арасан алып кетті ме Қонаев өзімен бірге? Құтыр ғой. Осы жерде бір зат қосынайыншы, ол кісіге қатысты сындарға қатысты мына кітапта жазылады да. Менде ескі нұсқасын ана жерден таппадым да. Андай, ода ана қағида ұстанады ғой. Кез келген құрылыс салған кезде мамандармен, ғалымдармен ақылдасу керек дейді да. Медеудің платинасын салған кезде де, қалада ғимараттар салған кезде қатыспен бірге ақылдасқан. Үнемі ақылдасқан екен да, мысалы сол жерде дауыс беру кезінде платинаны салған кезінде сол жаңағы қатыспен бұл кісі ғана келіседі, қалған бәрі қарсы болады да. Енді бүкіл қаланы сел басып андай тас басып қалуы мүмкін деген қауіп болады. Бірақ соған қарамастан ол кісілер жарады ғой ана жерде. Сонда ғылымға сеніп тұр да. И ол кісіге көп сын айтылған ғой жаңа. Сол кезде мынандай қағида ұстанады, строить на века деген ше. То есть мен өзім уақытыма ғана емес, не емес, бұл ана ғасырлар бойы қалатын дүние болу керек деп салады да. Мынандай бір несі бар. Выступивший с докладом по второму вопросу председатель Совета министров республики необъективно критиковал, например, Академию наук республики и ее руководство, а также сооружение в Алматы ряда объектов, то есть Алматы сан ғимараттар сынаватыр дейді, имеющие большое значение для города. Он назвал исторический музей, музейдің салынған, дұр керек емес, не үшін салды деп сынаватыр да, и другие объекты социально-бытового назначения, лишними для города, ненужные траты больших средств. Осы кезде жаңағы Қазақстан қонақ үйі бар, бәрі солардың бәрін салынуын, олардың сынаған ғой. Кім сынаған айтпай ақ қояйын? Жоқ, сонымен мысалы мына исторический дейді, ол салынбады ғой сонымен. Қазіргі резиденция. Ол басында Қонаев исторический музей салайын деп еді. Өйткені мына қазір орталық мұражай Қазақстанда, Алматыда. Ол жетпейді біздің. Ішінде көріңдерші, жәдігерлерге жетпейді, орын аз. Кейін ол сол ананы кейін резиденция жасады ғой, соны исторический музей салам деді. Иә, оның 60% жәдігері қоймады. Соған тиісті ғой Москва. Ненікі де сондай ғой. Қастеевтікі де сондай, Симайдың ішінде көп заттары қоймада жатады да. Көрсетілімге өте аз пайыз шығады. Тетиковканы қараңдар Москвада, қандай. Ал сонда біз Қастеев қай жері кем? Олар өздері айтады, сіздерде Қастеевті кейбір мысалы картиналар бізде жоқ дейді. Дүние жүзінде жоқ, іздейді дейді. Сіздер подвалда жатырсыз. Енді қайда қоямыз? Симайдың. Тағы бір қызық айтайыншы, қаланың құрылысына қатысты. Қаланың жалпы жоспарын, генплан дейді ғой, соны құрастырып жатқан кезінде күнде кешке жақын таудан салқын самал соғады дейді да. Сол кезде қаланы сондай қылып құрған екен, сол самал жел ана воздушный артерия дейді, бүкіл қаланың смогын тазартып кететіндей ғой. Бірақ қазір смог тазармайды, өйткені сол жоғары жақта ана соған сол жүйеге қарсы ғимараттар салынып тастаған екен да, бітеп тұратын ше. Ұзаққа салудың бір ана қағидасы. Кезінде қанша мысалы қазақ фильм салынды, орбита салынды, біреу, екеу, үшеу, бес, алтауы. Дорожник бір алтауы бар. Соның бәрін қараңдаршы қалай салған. Іштеңкені жаппай. Іштеңкені жаппай. Салынды олар. Қазір ойбай бір үй тапсырса бәрі мақтанады ғой. Ана үйді сдали деп, кім барды, кіліп берді деп. Ол кезде тегін микрорайон емес та бар. Микрорайон. Ол үй тұрма бір микрорайон та. Мына Көктемнің өзі төртеуі. Білесіңдер. Алмагүлдің өзі бес алтауы. Орбита, ана жақты көп. Сон. Бірақ өзін салғаны дұрыс. Қатысовта медеуге Қатысовта Қапанов деген главный архитектор сол қасына шықпайды екен. Ол ана кісі айтады, деге басқалар қуанатын еді, күнде бірінші қасында жүрсін деп. А мен шаршаймын дейді. Қанша тапсырма береді. Өздері мысалы мына ғылыми жұмыстарына қарағанда мысалы сондай жақсы көретін. Өз техниканы емес, қопаруды, мысты қопаруды, соны зерттейді екен. Қазып алу, соны зерттейді, көрдің бе? Ең қиын жұмыстар. Бұл ана мемлекет басшыға дейін болған зерттеулер ме, одан кейін де ме, параллельно зерттей берген ба? Қоңыратта жүргенде зерттеген ғой. Қоңыраттан кейін, соны біліп қойған ғой, сол кезде мына жақтан біліп қойған, мына мысалы осындай жас жігіт бар, ана жақта ана бізге айтады ғой, ана комбинаттың директоры, комбинат директоры ешқашан болған жоқ, главный инженер болды. Бұл тек қана техник. А комбинаттың директоры, ой, ол кезде ол масқара должность қой. Кейбір уақытта директорда бар комбинатте. Комбинат директоры болған жоқ. Бірақ главный инженер болды. Бірақ бәрі главный инженердің қолында. Сонда өзінен өткен ғой. Сонда кім айтады, мына Медеуді мысалы. Медеуді дұрыс айтады, бәрі қарсы болған.
Өйткен ана направленный взрыв деген. Соны басында зерттеп, соның ішінде қатысқан адам ғой. Сонда кішкене расчеттер, кішкене қателесе бітті Алматы жоқ. Су басып қалды. Сонда ең бірінші инфаркт алған сол күні ғой. Сонда направленный взрыв болды. Соны зерттеді, соның ішінде болды. Міне ғылыми жұмыс. Сонан кейін айтты міне платина жабылды. Сол направленный взрыв деген екі жағынан взрыв болған соң бізде алаттан платина искусственный платина жасалады, бірақ жарылып. Оны адам жасаймайды. Қанша тау керек өрге. Екі тау жа. Сонда жауып тастаған. Бітті. Алматы. Сон таңертең мына кісінің жүрегі ап больницасы қонған. Сон түнімен переживать етті. Өзі сенген, бірақ енді қайдан біле. Екі ақ адам келіскен. Жаман рисковать еткен адам иә. Страшный риск. Темекі сол кезде Алматыда үлкен тас. Алдына темекі тартады. Алматыда үлкен-үлкен тастар бар ғой. Сол селден келген тастар ғой. Ол жабылғанға дейін Алматыда былайшқан кезде 2 жыл сайын сел болып тұратын болған ғой. Аға үйлердің бәрін, ғимараттардың бәрін ағаштан салуға тырысқан, соны еткен мән жоқ та, салдың кеп бұзып кете береді. Сол салынған дейін сел жоқ та. 85-те ме бір сел болды дейді осы Ленинград. Олды бірақ ана ұстап қалды ғой. Емені сол. Меде ол бізге каток. Абылайша айтқанда ол ана сел ұстайтын ограждение. Ана неде музейде суреті бар сол жарылысының. Жарылып жатқан жерінің. Сен ана көрдің бе несін? Темірін. Ана жарылыстан ана темір қандай еріп кеткен. Қандай? Күші қандай болған. Ана еріп кеткен музей қойып қойдық. Жалпы аға, Қонаевты біз қазір жақсы көреміз, дәрт дейміз, бірақ Қонаевтан не алу керек десе, сонда осы ғылымын алу керек десе, Қонаевтан ғылым жоқ. Мен айтам, ғылымды басқа жағын, мысалы, кейбіреу қарапайымдықтың, кейбіреу мысалы адаммен сөйлей, бір адамға өмірі сендемеген адам ғой. Бір адамға. Көрдіңіз бе? Сон бір адамға ренжімей, өзінің кітабында бір адамға кейбір жек көретін адамдар жақсылап жазды ғой. Ешкімге ренжімей сөйтіп кеткен адам ғой. Ешкіммен мысалы ұрысқан да жоқ дейді. Бір мен Қонаевпен ұрысып қалдым деген қанша мен 55 министрді бір мұражайда жинадым. Ол кезде тірі ғой 55. Ол кезде мен таңғалдым, бізде рыбный хозяйственный министрство бар екен. Балық жоқ. Хлебный министрство. Хлебный енді жарайды бізде не бар. Логика бар дейді да? Сол анаған айтты, аға сіз не саржанов деген біреу келді. Мен танымаймын. Бізде кулсо болайын деп жатыр, сіз жай келдіңіз. Мен шақырдым, мен министр бәрін келді, мен рыбный министр саржанов. Өз бақтайнасы Каспийде. Каспий. Сол Каспий кішкентай балықшы мына жақта министрство ұстаған ғой. Сонда әр четверг күні бәрі балық жесін деп бәрін жек көретін қылып қойып рыбный жейін деп. Қандай пайдалы. Төртінші күні мысалы барасың да столовыйда хочешь не хочешь сол балықты жейсің. Ол денсаулыққа пайдалы, біз жемейміз. Сонда қандай ана министерство легкой промышленности, оның ішінде плодоконсервный, ойпай, мясной, мала, мясо молочный деген қанша министерство бар екен. Соның бәрі келді ғой. Сол круглый столға. Сонда қанша әңгіме естідің. Сонда ешкімнің реніші жоқ қой. Ана 2-3 министр жұмысын алып тастаған министрлер келіпті. Қатал болған? Иә, на бюро меня, я вот так сделал, на бюро выставил, говорит. И ана Виноградов темір жол бастаған. Қазақстан темір жол болды ғой. Виноград. Мен үйде жатырмын дейді, бір кезде звонок. Не жатсың? Түн ішінде дейді. Қорыққаннан айт. Қазір ғана жаттым деп қап, таңғым шық қой. Ана жақта сен пойызда төңкеріп жатыр, сен не ұрысың? Жұмысын алып тастапты. Ренжіп отырған жоқ. Дұрыс дейді. Мен ұйықтамауым керек, сол жерде жүруім керек. Не дейді? Ана сыйлағандық қой. Адамды сыйлағандық. Сонда. Сосын тағы бір зат қосылайыншы, андай бір несін жазады, басқа кітабымдар жазады. Кез келген басшымен кездесетін кезде мысалы там жаңағыдай министрлермен сол барып шаруашылықты өзі айналып шығады екен да. Мен шаруашылықты шамамен мысалы там қанша тонна ұн бидай жиналу керек, оны жиналу біліп тұрамын дейді да. Сосын анан барып сұраған кезде сол өзім жүрегімді тексеремін дейді ананың айтқанымен ше. Сосын ол қаншалықты дәл айтса мен оның біліктілігін содан анықтаймын дейді да. Қаншалықты ол нарықты біледі жаңағы істі біледі, білмейтінін содан түсінемін дейді да. Не еткен не ғой құдайым ғой Қонаев атамыз ол кезде шықты ғой мысалы Демекен сол жерде министрдің бәрі айтқан басқаны білмесең де цифрды білуің керек жатқа білуің керек естідің ба әке білді ма сонда сұрайды екен ғой министр цифровка деп қанша цифрды білген адам отырысын біледі екен қалай атамай аға мен мойындайын сол жерде айтқан жері бар бір видеосы ма барып компанияға келіп қояйық бүйтіп ана жерге мен как раз өйткені мына кісі ана цифрға қатты қызығады да компания бар бар ма аға мен енді мойындайын мен бұл Қонаев атамызды білгенімен тип қашып
Википедиядан, YouTube'тан оқығанымыз болмаса, шыны керек мен кітапты алып оқымаппын мен офисерден мойындайын. Енді осы Қонаев танушысыз, тәжірибелі Қонаев танушысыз. Жалпы бір қазір қызыған шығар, бүгін талайдан болған шығар. Ескендір мырза көргенді көрдіңіз қандай дарынды адам, сонда бір жеткен адам. Бұл жаман, түрі жаман өзі страшно. Енді аға мен Қонаевты мен танығым келетін болса, қай кітаптарды қай очередьпен оқығанды ұсынасыз? Ең бірінші Өтті дәурен осылай, содан бастаңдар. Так, Өтті дәурен осылай. Өтті, иә. Орысша о моем времени. Орысша о моем времени, но орысша оқығандар. Абылай қазақша Өтті дәурен осылай, соның ішінде бәрі бар. Үйде бар. Бірінші кітап сосын. Ол Қонаевтың өз аузынан шыққан. Қай жерде айтсаңдар да спор жоқ, өзі осылай айтты, бұл сол. Мен сол мысалы кітаптардан көп деректер. Мен мұражайын ашқанда темпланды Өтті дәурен осылай сол кітапқа сәйкес жасадым ғой, мұражайды. Өзі қалай айтты, мысалы маған шежірені тиісті ғой, маған қайдан алды. Өтті дәурен, мен қонақ өзі сызып берген. Ішінде жазылған. Кейбіреу спорласты ғой, мен айттым, мен өзі жақсы білетін жер саған қарағанда. Алматыда емес, Бақанас сатуды деп шықты ғой. Мен айттым, ол жазды, өзі жазды ғой десем. Ол білмейді, қалай өзі білді? Сондай да адамды бұл. Өтті дәурен осылай сосын? Өтті дәурен осылай. Содан кейін екінші кітап ақиқаттан аттауға болмайды. Бұл кішкене міне мына не жағынан, саяси жағынан соған. Бірақ ақиқаттан аттауға болмайды. Бір жақсысы бәрін жазады. Сталин, Хрущев, Брежнев. Мынау ғой? Осы қазақ. Жоқ, мынаның ішінде қазақша, мынау орысша, мынау қазақша, турасы. Ішінде бе, сонда сол адамдармен жақын араласқан ғой. Мысалы біз мысалы көрген, мен Қонаевтың өзін көрген, мына трибунада көрдік. Ал бұл кісі жақын араласқан, Сталинді біледі, Брежневті біледі, Хрущевті біледі. Түгел бәріне, Горбачевтің өзіне бәріне тікелей араласқан адам, ол қызық қой бір жағынан. Біз қанша айтсақ та, маған мысалы мен қарамаймын ол не істеді. Мен тұлға ретінде зерттеймін. Соңы неге жарайды, ол неге жаман болса, неге бірінші басшы болды? Мына Юсуптың өзін зерттеген, сондай жаман болса қалай ғана бірінші басы болады? Оған да ми керек шығар. Біреуге мысалы жағы паңыздық дейміз, басқаны дейміз, соның өзіне ми керек қой. Құлық керек қой. Даже басқаны қойғанда құлық керек. Мысалы ана Шара Жинкулова пенсияда жүргенде ол кезде бар ғой. Биші бе? Иә, сол кезде ана екеуі мектепте бірге оқыған. Біреулер айтады, жүрген шығар деп, мүмкін оған. Бірақ мысалы Шара Жинкулова народный артист СССР алған жоқ. Ол кейін өзіміз отырғанда айтып беремін. Бірақ сонымен не естімейсіздер өзіңіз. Ол ТТВ-ға келу керек. Жоқ, ондай емес, басқасы. Неге анаған жіберген жоқ бір бөгеп? Сол кезде мысалы сол кісі айтқан тұлға ретінде өз көзқарасын. Сонда қызығушылық мына әр тұлғаға болу керек. Не үшін сондай мысалы жеткен. Нәтижесі бар. Сол бәрін зертте, сіздер мына тұлға тану бізде бағдарлама, қазір әр вузда бар. Соны зерттеңдер, әр тұлғаны неге осындай болған. Соның арқасында қазір талай тұлғалар былай біраз жерге жетіп, соны құлап жатқан тұлғалар бар. Өйткені тауып алдық біз. Мысалы жазушылар атақты айтпай қояйын, бәріміз Совет Союзының кезінің соның ғана кітабын оқып, қазір оқымайтын болдық, өйткені осындай жағдай. Мағжан Жұмабаевты мысалы, Мағжан Жұмабаевтан асып кеткен бізде әдебиет танушы жоқ. Шыр айту керек. Теория. Мынау кісі Мағжан Жұмабаевтың братишкасы. Иә, міне братишка. Соның өзін жоқ қылдық қой. Осы шамамыз. Аға, мынаның сұрақ. Біріншісі Өтті дәурен осылай, екіншісі ақиқаттан ақиқатмен орысшасын оқыған дұрыс. Оқыған орысшасын оқыған. Орысшасын. Жоқ, біз айта береміз, қараңыз, нені Қонаев атамыз бұны орысша жазған өз кітабын, енді су көзі тілі сондай, енді жұмысын тілі сондай болған. Еселіктер орысша. Енді жоқ, мынау аударылған, осын аударылған, бірақ аударылғанда кішкене енді реттеген ғой әдебиет тіліне. Орысшадан қиналатындар бар. Осыны, иә. Содан кейін нені оқыңдар, Қонаев және Алматы деген кітап бар. Так, Қонаев және оның мына Алматының тарихын білемін десеңдер, ішінде архивный деректер бар. Бәсе, мынау қайдан біледі сол кітапты оқыған екен ғой? Оқымағансыз ба? Сол. А жаңағы 50 лет рядом с Қонаевым ба, қалай еді? Потом это 50 жыл ел ағасы Серік Абдыраевтың кітабын оқыңдар. Серік Абдыраев, иә? 50 жыл ел ағасы. Соны 30 дней Китай орысша болса да соны оқыңыз. Соны Қонаев мысалы басқа мемлекеттердің, мысалы Америкаға, сонда арабтарға барған жазбапты. Жерде тек қана осы кітапты келтірген, анау толық Қытайдың өмірін жазған. Соны оқында көзқарастарың кішкене өзгереді.
мына кісін. Вот сол кітаптан. Бат Сталина Горбачёва болса да, бір жыл оқиды ғой. Қойш, неге? Енді ана оқып, тоқтап ойланам дегенше. Ана мысалы қанша жыл бұрын, 20-30 жыл бұрын жазылған кітап сияқты ғой. Бірақ ішіндегі біраз затын оқысаңыз, әлі күнге шейін өзекті де. Мына бұрай уақыт кетеді. Нормально болса мына бір жыл оқисын. Өткенде Ескендір Мырза сыйлады оғынан, сторис салып едім, біраз адамдар айтты ғой, өмірімде қатты әсер еткен кітаптардың бірі деп. Қонаев атым өзім сияқты. 12 күн. Кітап сұрады. Ағайын, рахмет бүгін енді былай көргендеріңізге бір ерекше бір шығарылым болды деп ойлаймыз. Өйткені өздерге, өздеріне жақсы болды ғой. Шыны керек біз осы уақытқа дейін көзі тірі адамдармен сұхбатталғандай. Сұхбат алып сөйлесіп, сол кісі туралы сөйлескенбіз, бірақ шын өмірден өткен адам туралы, бірақ өзі сияқты бір жеткізіп берген сізге бір рахмет. Алла разы болсын. Көп адамдар әлі түсінбеуі мүмкін. Негізі жаңа айтып отырсыз, кітапты өзі бір жыл оқу керек деп айтқан. Кейбір деректерді мен мысалы үшінші рет тыңдап отырмын. Құлағым ойыма, ойыма енді отырып отырмын. Сондықтан да бірнеше рет көретіндей бір керемет болды. Қалай ұнады ма жігіттер? Қалай? Қызығы? Балалар, жас балалар. Жас балалар тыңдайды ма? Қараш қандай жас балалар? Сіздер қалай ойлайсыңдар? Тыңдайды. Аға қазір жастар жақсы. Анада физмат мектепке барғанда, во-первых, физмат мектеп. Қонаевқа жасаймыз дедік. Мен айттым, енді әдеби басқа жағынан болса, соң 6-шы класстың оқушылары. Соң өзім барған мен жарайды отырайын. Онда бастап, 3-те әрең бітірдік қой. Не болды? Жатқа бәрі, докладтарын жаттамаған. Бір адам көрген жоқ спид. Соң кейін оларға еще видео жасап қойған ғой, ана өзінде. Қызық. Бір ғана тақырып Қонаевтың өмірбаяны. Бірақ соны қалай келтірген. Мен айтқан кейбіреу аяқтан тауып алған, сол ана кітаптардағы, сол Қонаев Алматыда мен өзім жаздым сол менің кітабым. Соны оқында. Қонаев және Алматы. Бәсе, сол кітап қайда ол кітап? Мен бердім ғой саған кезінде. Жоқ, сатып алатын болсақ. Саған бердім мен. Білем ғой. Үйде, скорее всего, үйде. Сатып алатын болсақ. Ой, сатып алмаңдар, мен қазір көрейін бар болса. Жоқ, біз оқырмандарға сыйлық береміз. Оны қайтын шығару керек, ондай көп жоқ ол. Жоқ, а? Жоқ. Бір бұрыштық шыға ма? Бұрыштық шығады ғой, бұрыштық шығады. Бұрыштық шығады, аға, өз қолысымен, онда бір сыйлық болса, бір көремін. Мәктеп сен емес па? Жоқ, мына сіздерге әкелдім. Жоқ, оқырмандарға. Жоқ, анық дегенде редкий кітап, оны өзіміз қақпайық, а? Ол кітапты сыйлық береміз. Онда Ескен мырза, қандай сыйлық береміз? Мына кітапты. Осы екі кітапты берейік ағаның қолымен, қолтаңбасымен бірге. Я сіздерге соны тағы алып беремін. Иә, біз мына кімге көрермендерге береміз? Біреуі орысша, біреуі қазақша. Бір екі кітабымыз бар. Қандай не береміз? Қандай не тапсырмаға, не дейсіз, не істейік? Не істейсің жаңағы кісілер алу үшін? Түсінбейді ғой. Иә, онда бейде комментария. Иә, бұл комментария деген жақсы. Ең комментария топовый екі комментарияға беретін боламыз. Или викторина жасап жіберейік екеуіңіз. Қандай викторина? Қонаевқа байланысты. Да? Олар енді ұзақ болып қойғанша YouTube-та енді. Жоқ, бірақ сұрақ қоямын, соған жауап берсін. Давай. Бірақ сұрақ. Давай. Ой, мынадай. Қонаев өзін жары мен Зухра Шарипа Ялымымен қалай танысты? Ал? Өте қарапайым сұрақ. Кітап оқуға итермелейді. Онда осы сұраққа кім бірінші жауап береді? Иә, соған қазақша береміз. Қазақша береміз. Екінші жауап бергенде? Орысша береміз. Ал бұл екі ақ кітап па? Екі ақ кітап. Үшінші мынаны да беріңдер. Мына ғылыми жұмыстар. Өз баламыз алып беремесеңіз көп қой. Бар ма, қайда бар? Сатып алуға болады. Қорымда бар. Менде бар мындай кітап. Менде кеңседе жоқ. Мына кітап қазір жоқ. Ал? Бітті. Бәріне таратып, бәріне бердік. Біз ғой шығарған. Ой, адам мен басында ойлағанмын қалатын шығар деп. Міне қалды, қалған кітаптар қанды. Ана бек конференция жібереді бұл. Жақында бүкіл Қазақстанға жібердік. Әр кафедрада тұр. Өзім кафедрам бар, тура сондай кафедра. Әр кафедра солар 11 күні шығады. Сендерде шығандар сол 11 күні. Бізде Zoom болады. Керек. Не болады дедіңіз, 11 күні? Конференция. 12 күні не жаңағы халықаралық қоры бар ғой, соған барған кезінде біраз қорап көрген. Бар алға болды. Болды, құдай қаласа. Ол тараттық ғой өзінде. Тараттық па? Беремін, жоқ, сіздерге беремін тағы. Все, екеуін тараттық, керемет болды, мақтап өзіміз алып қаламыз. Менде үшеуі бар қазақша. Үшеуі? Онда берейік. Бересіз бе? Тағы, онда бересіз ба? Берем. Онда Ескендір мырза тағы үшеуі атты, Ескендір мырза Азамат екен, көргендеріңіздей, бақанасының. Азамат екен. Жоқ, бесеу болды үшін. Не ғой, алдыңғы біздегі шығарылымда болған бүкіл жеңімпаздар төменде астында тұр, сондықтан да біз кітапты, білімді таратамыз, алып қалтамызға салмаймыз, сондықтан да сіздерге деген құрметіміз сол. Аға, рахмет. Жақсы, рахмет. Аяғыңызға гүл бітсін деп тұрып айтады, осы еңбегіңіз жана берсін, Алла тағала берекетін берсін, сіз сияқты ағаларымыз көп болсын дейміз енді, аға. Жоқ, рахмет, өзім осындай, бәрі осындай бір шара жасап жерсе, мысалы сіздер жасап, мына үлкен Алматыда, мен қуандым бүгін.
Кеше Гүлзат айтканда мен саған звондадым, сен айтып қуанып кеттім. Ол не болса болсын, қонайып қосында шара аз. Неге бәрі жасамайды сіздер сияқты? Міне, қазір нен кетті? Жиналдық, сөйлестік. А қанша студия бар? Неге шығармай? Вопрос. Вопрос. Алды жоқ болды. Сөй рахмет. Бол ма? Сөй рахмет. Қанша бір сақты астық қой? Әдем болды. Жаңа айтпасаң шара не болса мен? Шара жаңағы.